Привет, Алдияр. О, привет, Дильназ, қал қалай? Екеумізде айта алмай жүрген бір нәрсе бар сияқты. Иә. Жарайды, батылың жетпесе, қыз басымен мен бастайын. Түсінесің бе, Алдияр? Тоқта, мен өзім айтам. Саған басқа ұлдар ұнайтын шығар, онда дос болсақ, дос болып қалайық, иә. Осыны айту үшін гүл жібердің бе? Мен мүлдем басқа нәрсе айтқым келген. Мен саған гүл жіберген жоқпын. Кім жіберді гүл? Уже не важно, пока. Тоқта! Ту, блин, неге осылай всегда? Саған қарап ештеңе айта алмаймын. Но мен сені қатты жақсы көремін ғой. Ой, оказывается, мен камерам өшпей қалыпты. Ой. Махаббаттың гүлі солмайды, сезім бірақ мұңсыз болмайды. Жетпейді мың бір күн, мың бір түн айтуға сен. Алдияр, жаңағы айтқан рас па? Иә, рас. Блин, потеря болып қалдым ғой. Ой, мен вообще өмір бойы потерямын ғой. Ау? Ой, жай ештеңе. Сонда гүлді сен жібермесең, кім жіберді екен? О, Ділназ, мен гүлдерімді алыпсың ғой, иә? Қалайсың, е, тормыз? Жақсы, өзің қалайсың? В смысле тормыз? Ділназ, сенің сұлуыңа сай осындай керемет гүл шоқтарын алдым, саған ұнаған шығар, иә? Ол фигня гүлдер. Ертең сабақ басталғанда саған AirPods подарить етем. Рахмет, ештеңе де керек емес. Е, Аманжол, осыдан сабақ басталсыншы. Айран. Аппақ.